Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Эфирде кәсіби көзқарас Айдары және оның жүргізушісі мен Әскер Бериев. Бүгін бізде қонақта Амандық Әмірханзин және біздің ішкі туризм және этнотуризм жайлы әңгіме қозғайтын боламыз. Әбеке, қош келдіңіз, уақытты бөліп. Бүгін мынау этнотуризм деген әлемде үлкен бір сектор. Және бізде жаңа ғана әңгімесі басталып жатыр, бұның келешегі өте үлкен деген сенімдеміз. Бұл жайлы сізбен әңгіме қозғасақ. Жалпы қазіргі күні туризмнің өте қай елдің экономикасын алатын болсақ та, әлі өте жоғары. Оның ішінде Қазақстан алатын болсақ, Қазақстанда жалпы 2016 жылдан бері ішкі туристердің саны артты 30%-ға. Неге? Өйткені бұрындары біз сыртқа шетелге шығатын болсақ, қазір өз өңірімізде, өз елімізде көптеген объектілерді тани бастадық. Оның ешқандай қиындығы жоқ. Кез келген облыс алатын болсақ, кез келген облыстың аумағында туристерді тартуға ыңғайлы, қажетті бар өңірлер жеткілікті аудандар. Сондықтан бұл жерде бұл этнотуризм, жалпы туризмнің ішіндегі, былайша айтқанда, өте қызықты саласы деп айтуға болады. Себебі біріншіден, мәселен, әсіресе сырттан келетін, Европа, Америка елдерінен келетін, шетелден келетін туристер үшін бізге олар үшін бір жаңа бір қызықты нәрселерді көру керек. Мәселен, есіңізде болатын болса, 2016 жылы «Выживший» деген фильмге түскен Леонардо Ди Каприо 96 мың доллар төлеп, Монғолияның Хупсугул көлінің жағасында демалған 10 күн. Яғни 96 мың доллар деген өзіңіз ойлаңыз, қаншалықты 10 күнде ғана. Егер Қазақстанда сондай жағдай жасайтын болсақ, бізге, біз Монғолиядан аумағымызда, табиғатымызда көп есе көрсететін дүниелеріміз де бар. Өйткені бізде далада бар, орманда бар, көлде бар, және мына белдеуде әртүрлі деген сияқты. Сондықтан бұл этнотуризм саласында бізге өте көп жұмыс жасау керек. Әрине, бізге ең басты бәсекелестік бұл жаңа айтқандай Монғолия және Қырғызстан. Неліктен Монғолия және Қырғызстан? Біріншіден, Монғолияның өздерінің мына этнотуризмге бірден бет алды. Олар мына өздерін тәуелсіздік алғаннан кейін. Біз кішкене енді өзіңіз білесіз, мына мұнайға байланысты тәуелділігіміз қалды. Экономикамыз да сол. Бұл салаға өте қатты ден қою керек. Қырғызстанға қатысты айтатын болса, Қырғызстанның мәселесі бұл Қырғызстан ресурстарға аз. Сондықтан табыс көздерін іздегеннен кейін бұл қосымша табыс ретінде тауып алды. Және екіншісі, олар көшпелі халықтар ойындарын көрсету өткізу арқылы тағы да сырттан туристерді тартуға мүмкіндік алды. Былтырғы жылдың өзінде 800 миллион адам дүниежүзі бойынша сол көшпелі ойындарды көрді. Яғни бұл дегеніміз, егер де соның қанша бір пайызы келетін болса, яғни қызығушылық тудырады деген сөз. Монғолияда болсын, не болмаса, Қырғызстан болсын. Бұл жерде біз жалпы, бізге кооперация керек. Менің түсінігім жеткені, біз Орта Азия елдері, әсіресе Өзбекстан, Қырғызстан, Қазақстан, Монғолия болсын, бұл жерде Ұлы Жібек жолында қосу керек. Өйткені кез келген сырттан келетін туристі біз барлық жағынан қамтуға тырысуымыз керек. Әбеке, жаңа ғана айттыңыз ғой, Қырғызстанда көшпенділер ойыны болды деп. Сондай масштабты, ауқымды түрде бізде жобалар бар ма, немесе ол жобаларда жұмыстар жүріп жатыр ма? Жалпы бізде, мәселен, Экспо аясында алатын болсақ, қазір бізде этноауыл бар. Бұл этноауылда 30 киіз үй тігілген. Және бір жақсы жері, бәрі тегін, келген, кез келген қонақ ол жерде өзіне қажетті ақпарат алады біріншіден. Екіншіден, ол жерде бүкіл ұлттық дәстүріміздің бәрі көрсетілген. Міне, осы үрдісті жалпы жалғастыруымыз керек. Қазақстанның кез келген өңірінде әрине тұрақты түрде жалғастыру керек. Тек қана Экспо бүгін ертең бітеді ғой. Экспо біткенімен халықтың қызығушылығы, мысалы шетелден келген туристердің ең, мысалы мен өзім білетінім, Экспо-дан тыс осы этноауылға барады. Жалпы бұндай этноауылдар Қазақстанның басқа өңірлерінде көбірек ашылып жатыр. Мысалы Шымкент қаласында алатын болсақ, Алаш ауылы деп аталады. Өте қызықты, жаңағы
нағыз дәстүрлі түрде өзіміздің киіз үйді құрып, ұлттық дәстүрлерімізді, ойындарымызды. Ұлттық ойындар ойнау мүмкіншілік бар. Ондай мүмкіншілік бар. Яғни бұл жерде енді біздің қай өңірді алатын болсақ та мүмкіншіліктеріміз бар. Оңтүстік болсын, солтүстік болсын. Енді мынандай сұрақ, мына құрылған этноауылдарда шетелде келген бір азамат, немесе біздің өзіміздің қазақстандық азамат этноауылға барған кезде қазақтың рухын сезіне ала ма? Әрине, сезіне аламын. Олмасын сезіне аламын. Бұл жерде әрине етіна туризмнің де бір басты мақсаттарының бір. Бұл енді екінші жағынан елбасымыздың рухани жаңғыру атты мақаласымен үндесіп жатыр. Өйткені біз не ұрпағымыз болсын, болашақ ұрпағымызға, өскелең ұрпағымыз болсын, өз ішкі туристерімізге, сыртқы туристерімізге не көрсете аламыз, немен қызықтыра аламыз. Сол арқылы елімізді танытамыз. Бұның екінші жағынан туризмнің жалпы этнотуризмнің бір ерекшелігі туризм 8 адамды бір турист 8 адамды жұмыспен қамтамасыз етеді. Мәселен, бір ғана турист келетін болса, жанама түрде 8 адам соның арқасында орташа есеппен, статистикалық, иә. Бір орташа есеппен алатын болсақ, бір турист $1100 тастап кетеді Қазақстан бойынша. Яғни біз өз ішімізге сыртқы туристерді көбірек тартуымыз керек. Өйткені бұл айналып келгенде адамдарды қосымша еңбекпен қамту, ішкі бизнесті дамыту, адамдарды жұмыспен қамту, жалпы кіші орта бизнестің дамуына бұл жақсы әсер етеді. Әбеке, жарайды. Мысалы, айталық сырттан туристер тартуға үміттеніп отырмыз, иә. Оған біздің туризмдегі инфраструктура дайын ба? Немесе жалпы қоғам, халық ретінде дайынбыз ба? Көзқарасымыз қалай жалпы? Көзқарасымыз ашық. Біз өйткені біз халқымыз, өзіңіз білесіз, біз сондай бір қиыншылық замандардан өткенбіз. Қаншама сырттан 1000 миллиондаған халықты қабылдадық. Біз нағыз толерантты қоғамбыз. Сондықтан бізде ондай жаңағы туристерге теріс көзқарас жоқ деп ойлаймын. Әрине, әртүрлі қиыншылықтар бар, мысалы инфраструктураның жетілмеуі, дамуы деген сияқты. Бірақ менің ойымша сыртқы шетелден келетін туристерге көп жағдайда сол экстремалды туризм қызық. Өйткені атқа міну, балық аулау, табиғат аясына шығу, алыс жолмен жүру деген сияқты. Әдетте мына стандартты жаңағы онклюзивтер ондай туристерге қызықты емес. Туристерді алақанда жүргізіп, кәдімгі жатқызып, тамағын ішкізіп. Өйткені туристердің бұл бір тағы бір қызығушылығы. Шынында айтқанда, соңғы уақытта бұл Орталық Азияны туристер ашып жатыр. Европа болсын, Америка болсын. Енді бұл жерде мен тағы бір айтайын дегенім, бізде көбінесе айтады, біз 3 ай, 4 ай ғана қабылдай аламыз. Шында болай емес. 3 ай, 4 ай деген қай сайлар бар? Менің айтып отырғаным жазғы мезгілді айтып отырмын. Ақысы неге болмайды? Енді соған тоқталайын деп отырмын. Жалпы біз мысалы климаттық өте өзгешелік елміз, жазымыз ыстық, қысымыз суық. Есесіне оңтүстік шығыс Азия елдерінде ондаған, жүздеген миллион адам қар көрмеген адамдар бар. Міне соларды жаңағы рейстер ұйымдастырып, оларға жағдай жасау керек. Оларды алып келу керек. Біздің мысалы қысқы жаңағы бүркітпен аңсал аулау, мысалы бүркіт салу арқылы ол да қызық деп ойлаймын. Өйткені бұл осы түркі халықтарының ішінде қазақ, қырғызға ғана тән. Сондықтан бұндай ерекшелігімізді біз керісінше көрсетуіміз керек, тартуымыз керек. Әлеке, мен бұлай сізбен әңгіме жасап ойлаған ойыма бір нәрсе келіп отыр. Мысалы біздің шынымен де Қазақстанның өңірлері болсын, әрбір облысында сондай тамаша туристік аймақ бар екенін білемін, да. Сосын көрсететін бай мәдениетіміз бар, иә. Бірақ біз неге оны сата алмай жүрміз бүгінге дейін? Бізге оны жеткілікті түрде біріншіден көңіл бөлмей отырмыз. Екіншіден әлі де жаңа инфраструктураның жетіспеушілігі. Үшіншіден қанша дегенмен мемлекеттің қолдауы керек. Бұл жерде айтайын деп отырғам, таза мемлекеттің қолдауы деген тек қана бер деген мағынада емес. Әріптестік, яғни бизнеспен мемлекеттің әріптестігі керек. Яғни мемлекеттік әріптестік. Жаңағы орналастатын орын, кемпинг, тоқтау орындары деген сияқты. Егер бастапқы жағдай жасайтын болса, бизнес оны аралығы танып алып кетеді. Жарайды, онда түсіндік проблемаларды, мәселелерді түсіндік. Енді қараңыз, бұл мәселелердің шешу үшін сіздің ойыңыз бойынша алгоритм қалай болу керек? Қандай іс-шаралар жасау керек? Бастапқы жағдайда бірінші
Ең басты мәселе бізге екі мәселе, шын айтайын. Бірінші инфрақұрылым, яғни бірінші. Екінші ол сөзде енді ұяттық жоқ. Мына жол бойындағы дәретхана. Дәретхана. Ол өте күрделі мәселе. Өйткені біз көп жағдайда сол енді айтуға да тура келеді. Айту керек оны. Ондай мәселе бар. Сондықтан бұны біз бірінші кезекте қойып отырмыз. Мен айтайын, бірінші орында дәретхана болу керек. Ал қалған мәселені біз өз ретімен ретке келеді деп ойлаймын. Бекет, сізге үлкен рахмет. Сондай маңызды, құнды ақпаратпен бізбен бөлістіңіздер. Бәрімізге қызық болды деп ойлаймын. Сізге осы бастамаларыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Эфирде болған кәсіби көзқарас Айдары және оның жүргізушісі мен Әскер Пелиев. Сау, саламатта болыңыздар.